Атырау облысындағы су басу қаупі төнген ауылдарға әскерилер көмекке келді. Қарабау ауылында қазір 150 сарбаз өзен арнасының 3 шақырымға жуық жағалауын бекітіп жатыр. Айта кетейік, Атырау облысында ойыл өзен арнасынан асып, тасқын су 7 елді мекенге қауіп төндірген болатын. Біздің атыраулық әріптестеріміз 2 күннен бері қарғын судан қорғанып жатқан халықтың жанында. Арыстанбек, армысыз қызылқоғалықтар үшін түн тыныш өтті ме? Бүгінгі жағдайды баяндасаңыз. Hayırlı gün Canar ya, biz кешегі дебер осы судың басында жүрміз, бірақ бір қуанарлығы қазір судың деңгейі ептеп түсіп келе жатыр. Қазір біз тұрған бұл Қарабау ауылы, бұл ауылда жалпы 10 күн бойы әбігерге салған ойыл өзені әлі ағысы жете қойған жоқ. Бұған дейін 7 елді мекеннің 4-өне өткен су қазір Тасшағыл ауылының маңайына келді. Енді қазір қауіп төнетіні осы Тасшағыл, Қарагөл және Қарабау ауылы. Соның ішінде Қарабау ауылына ерекше тоқталу керек болып тұр. Себебі бұл ауыл жаңағы сол ұзын аққан ойыл өзенінің екі арнамен бөлгенетті, осы Қарабаудан ең төменгі саға болғандықтан бірігіп, осы арада үлкен манағы судың молаюы байқалуы мүмкін. Сондай-ақ басқа ауылдарда өзеннің суы айналып өтетін болса, бір жағымен өтеді көп жерде. Бұнда ауылдың қақ ортасынан өтетін болғандықтан қарабаулықтар үшін бөгетті екі есе артық соғуға тура келіп отыр. Қазір енді қыбырлаған жанның бәрі осы бөгеттің басында. Ол кешелі бері әскерилер келіп көмектесіп жатыр. Қазір жағдай енді сол күткен жағдайда барлығына дайын болып отыр. Бір қуанарлығы, бұл арада судың деңгейі жоғары жақта меалдан бері қарай түсіп келе жатқан сияқты. Қазіргі мәлімет бойынша күні кеше біз хабар таратқан көзді қарада 10-15 сантиметр судың төмендегені байқалыпты. Енді жалпы Қарабаудың қазіргі дайындығы қалай, қанша күш жұмылдырылды, қандай мұқтаждығы бар, біз осы сұрақты округтің әкімі Зинолла Шәліповтен білсек. Зинолла, қазіргі жағдай туралы қысқаша өзің тоқталсаң. Ойыл өзенінің ең төменгі сағасында орналасқан Қарабау ауылы қазіргі таңда су деңгейі біздерге бір қалыпты, әлі нөпір су келе қойған жоқ. Бірақ енді аудандан, аудан әкімінің тікелей қолдауымен барлық техникалар қазіргі таңда 12 бірлік техника жұмыс жасауда. Оның сыртында ауыл халқы ерікті түрде 150-дің үстінде адам, 200-ге тартатын адам бар, және де әскерилер келіп, 150 әскерилер келіп көмектесіп жатыр. Енді олардың барлығына тамақпен қамтамасыз ету, тағы да басқа жұмыстарды ұйымдастырудамыз. Ауылымыздың тұрғындары бірлесіп, көше-көше болып бірігіп, барлық тұрғындарға әскерилерге тамақпен қамтамасыз ету жағын ұйымдастыруда. Енді мына қауіп төніп отқан аймақ деп айтып жатырсыз. Қауіп төніп отқан аймақ Қызылқоға ауданынан, Миялы округынан, Миялы жақтан шыққан су Тайсойған арқылы және ойыл өзені арқылы екі сағамен келіп, екі округті аралап келеді. Қазір осылардың ішінде мана ең қауіп төндіретін жерлер бар. Қауіп төндіретін жеріміз енді біз Тайсойған округынан келетін, жарып шыққан арнасымен келетін арнаны бөгеу мақсатында ауылға соқпау, ауылға кіргізбеу үшін жарып шыққан Шылмағанбет дейтін бөгет бар. Сол бөгетті бұзып, қазіргі таңда сол Тайсойғаннан келетін суды сыртта ауылдың сыртымен ағызып жіберуге жұмыстанып жатырмыз. Ал енді ойыл өзенінен келген, сағасымен келген суды оны енді ауылдың ішімен өткізіп, өткізгіштер арқылы бөгет соғу жұмыстарын ұйымдастырудамыз. Эвакуация мәселесі, техника? Эвакуация мәселесі бойынша енді біздерде әлі әзірге қауіп төнбегендіктен эвакуация болған жоқ. Бірақ енді біздер өзімізге округке қарасты балабақшамыз бар, мектебіміз, кафелеріміз бар, олармен келісімшартқа және жұмыстар ұйымдастырып қойдық. Эвакуациялауға олар дайын тұр. Рахмет, Зинолла. Енді жалпы облыстағы ахуалға тоқталсақ болады. Қызылқоға ауданында енді қазір осы 4-5 күн, келесі аптаның ортасына дейін қарғын судың қаупі сейілмейді. Сондай-ақ күні бүгінде жалпы жайық өзенінде деңгейі көтеріліп келе жатыр. Кеше Орал қаласына байқаған боласыз, ол судың нөпір су енді жайық арқылы Атырау қаласының қақ жары өтетін арнамен өтеді. Тағы бір қосымша айта кететін нәрсе, Жем өзені көтеріп Жылой ауданында қыспаққа алып жатыр. Күні кешегі мәлімет бойынша Қарағай 40-та елді мекені бар Қарағай ауылына су кіріп кеткен. Сондай ақ бүгін Атырау Құлсары жолының да бір жері бұзылып, қазір қозғалыс қиындап жатыр деген мәлімет бар. Жанар, әзірге менің айтарым осы. Ақпаратыңызға рахмет, сізден жағымды жаңалық күтеміз. Ел іргесі аман болсын. Естеріңізге сала кетейік, бізбен тікелей байланыста болған әріптесім Арыстанбек Кенже болатын. Осы тақырыпты ары қарай жалғастырайық.